Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Назарларыңызға 85-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы тұйық етістік, барыс септік. Неопределенная форма глагола дательный падеж. Сұрағы не істеуге, что делать? Формула негіз плюс ую плюс ға ге. Прочитаем примеры. Баруға, алуға, күтуге, жүруге, қоюға, құюға. Глаголы стоят в форме инфинитива барыс септік, но в каком бы падеже они ни стояли, их перевод на русский будет один и тот же. Пойти, взять, ждать, ходить и так далее. Настоящий их смысл можно увидеть только в примерах предложений, поэтому в дальнейшем будем давать образцы по теме без перевода. Первый тип предложения с инфинитивом барыс септік. Туристер Көлсайды көруге барды. Туристы поехали посмотреть Көлсай. Бұл жерде шомылуға тыйым салынған. Здесь запрещено купаться. Ойын айтуға дәті бармады. Не нашел смелости сказать свою мысль. Жақсылық жасауға асық. Торопись делать добро. Жиналысқа кешікпеуге тырысамын. Постараюсь не опоздать на собрание. Кіруге бола ма? Можно войти. Қағаздан қалай гүл жасауға болады? Как можно сделать цветок из бумаги? Оның күтуге шыдамы жетпеді. У него не хватило терпения ждать. Во всех этих примерах глаголы стоят в инфинитивной форме в барыс септік, и они выражают разные смысловые оттенки: цель действия, запрет, намерение, стремление, возможность или невозможность. Теперь зададим вопросы от глагола к инфинитиву барыс септік. Возьмем первые три предложения. Туристер Көлсайды көруге барды. Барды не істеуге? Көруге. Альтернативный вопрос. Вопрос, который задается к существительному. Барды неге? Көруге. Бұл жерде шомылуға тыйым салынған. Тыйым салынған не істеуге? Шомылуға. Другой вопрос. Тыйым салынған неге? Шомылуға. Ойын айтуға дәті бармады. Дәті бармады не істеуге? Айтуға. Дәті бармады неге? Айтуға. Во втором типе предложений инфинитив барыс септік находится в начале предложений и несет функцию определения. Бұл көруге тұрарлық жаңа фильм. Это достойный для просмотра новый фильм. Тест тапсыруға берілген 1 сағат теп-тез өте шықты. 1 час, данный на сдачу теста, быстро пролетел. Оқуға кеңес берілген кітап қызықты екен. Книга, рекомендованная к чтению, оказалась интересной. Түсінуге қиын лекция болды. Лекция была трудной для восприятия. Жазуға арналған дәптер үстелде жатыр. Тетрадь, предназначенная для письма, лежит на столе. Зададим вопросы к инфинитиву. Но здесь вопрос будет звучать по-другому, так как в данном контексте инфинитив барыс септік выполняет роль определения. Бұл көруге тұрарлық жаңа фильм. Бұл қандай фильм? Көруге тұрарлық. Тест тапсыруға берілген 1 сағат теп-тез өте шықты. Өте шықты қандай сағат? Тест тапсыруға берілген. Оқуға кеңес берілген кітап қызықты екен. Қызықты екен қандай кітап? Оқуға кеңес берілген. Во всех этих примерах глаголы с «у» и падежными окончаниями «ға-ге» сохраняют инфинитивный перевод, но выражают такие смысловые оттенки, как предназначение, объект оценки, описание действий как процесса. Тапсырма задание. Қазақшаға аударыңыз, переведите на казахский язык. Она пошла купить хлеб. Он торопился навстречу. Рабочие постарались сделать работу качественно. Здесь нельзя ловить рыбу. Студент, ушедший на занятия, еще не пришел. Человек, пришедший на собеседование, был принят. Ищем место, куда поехать отдыхать.
Здесь продаются средства для уборки дома.